жаттығудың сценарий бойынша үйлерді су басқан туралы кезекшілік диспетчерлік қызметіне хабар түседі. Дабыл бойынша оқиға орнына өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің жедел құтқару жасағының жеке құрамы келіп жетеді. Коммуналшылар тез арада тазалау жұмыстарына, ал жауынгерлер жағалауды нығайтуға кіріседі. Тұрғындар тез арада қауіпсіз жерге көшіріледі. Оқу жаттығу барысында айтып келмейтін апат кезінде шұғыл әрі дұрыс әрекет жасауды үйрендік, дейді олар. Мен өзім лично өзім су жағасында тұрамын. Соған қарамай, мынау қазір өткізіп жатқан мероприятие біздің халыққа, біздің регионға, облысқа өте маңызды. Потому что бұл деген су айтып келмейді деген, біз өздеріміз тұрғындар осы мынандай жағдай болмау үшін өзімізді қоршалған территорияны постоянно тазалап тұрамыз. Су тасқынын алдын алу үшін ұйымдастырылған пысықтау шарасына 200-ден аса техника және жеке құрамның 167 адамға тартылды. Арнайы қызмет өкілдері өздеріне берілген әрбір тапсырманың үдесінен шығып, төтенше жағдайларға қаншалықты дайын екендіктерін көрсетті. Бұндай оқу жаттығулар өте керек деп ойлаймыз. Өйткені алдыңғы жылдары, өткен жылы оның алдыңғы жылдары көптеген шақырымдарға шыққанбыз. Көптеген территорияда мы Самал микрорайон, басқа да мынау Бакалитор. Айта кетейік, былтыр арнайы жасақ 10 шақты шақыртуларға шығыпты. Жыл басынан бері су тасқынына байланысты әлі ешқандай дабыл болған жоқ деп сендірді төтеншеліктер. Мақпар Ыспаева, Мейірбек Төлебаев, Константин Гавшов, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.